Біз Талға жоғарғы медициналық колледжі оқуға құштар жобасы аясында ақпарат әлемдегі кітаптың рөлі әдеби печа-куча ұйымдастырып отырмыз. Құшты басқа кітаптардың бірі саналатын тек өзі ғасырдың екі жартысындағы қазақ әдебиетінің қазақ әдебиет тілі тарихындағы орны, қоғамның мәдени рухани өмірі мен осы кезеңдегі әдебиет үлгілерінің түрін екі түрге жеткізді. Келесі кезеңіміз сұрақ-жауап кезеңі. Араларымызда сұрағы дайын оқушы бар ма? Қойып кетсеңіздер. Қай жылдан бастап қаласында жазушылар одағындағы Аворос әдеби секциясы жұмыс істейді? Айтсам болады ма? 1933 жылдан бастап. Қазақстанда қандай ақындарды білесіңдер? Абай Құнанбайұлы, Жамбыл Жабайұлы, Жанболат Башар және бұл роман «Өмірдің өзі». Сондықтан «Өмірдің өзі» сияқты бұл кітап ғасырлар бойы бар болды, деді Соболев. Мұхтар Әуезовтің шығармашылығы 20-ші ғасырда 20-ші жылда. Ел әлеміндегі кітаптың маңызы өте зор. Сонымен әдеби печа-кучамыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.